аудан әкімдерінің халыққа есеп беру жалғасуда. Кезек Алтынсарин ауданының әкіміне келді. Арнұр Сартов өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында аймақтың әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы мәліметті. Сөзінше, өңірдің даму динамикасы жоғары, сан салада өсім байқалады. Соңғы бірнеше айдың ішінде Алтынсарин ауданының әлеуметтік экономикалық дамуында өсім байқалады. Жалпы ауданда 6 ауылдық округ пен 25 елді мекен бар. Брифинг барысында аудан әкімі ағымдағы жылдың көрсеткіші бойынша егжей-тегжейлі мәлім етіп, әрбір бағытқа тоқталды. Сөзінше, аймақтағы экономикалық дамудың негізгі бағыттарының бірі агроөнеркәсіптік кешен. Ауыл шаруашылығындағы жалпы өнімнің көлемі 4 миллиард 496 миллион теңгені құрап отыр. В текущем году аграриями района посеяно 208 800 гектар. Ағымдағы жылы 209 000 гектарға жуық егісті егілді. Оның 163 000 гектары дәнді дақылдарға, 40 500 гектары майлы дақылдарға, 5 200 гектары жемшөптік дақылдарға, 120 гектары көкөністерге тиесілі. Аудан бойынша мал шаруашылымен айналысатын 54 шаруашылық бар. Онда жалпы өнімнің 30% құрайтын ет пен сүт өндіріледі. Барлық санаттағы шаруашылықтардың жалпы өнімі 1356 тонна ет пен 5891 тонна сүтті құрап отыр. Алайда мал басын азаюына байланысты ет өндірісінің қысқаруы байқалады. Қазіргі таңда жағдайды тұрақтандыруға бағытталған жұмыстар жасалып жатыр. Алтынсарин ауданында халықты әлеуметтік қорғау және жұмысқа орналастыру атқарушы органдардың қызметіндегі басымдықтардың бірі болып табылады. 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы бағдарламасы шеңберінде 180 адам жұмыспен қамтылған. Бұл жылдық жоспардың 41,5%-ына тең. План государственных грантов на реализацию новых бизнес-идей у нас на сегодняшний день составляет 14 грантов. Жаңа бизнес-идеяларды іске асыруға арналған мемлекеттік гранттар жоспары 14 қатысушыны құрайды. 2 миллион 450 400 теңге сомасында 2 грант бөлінді. Қоғамдық жұмыстарға 47 адам жіберілген болатын. Бос жұмыс орындарына 86, әлеуметтік жұмыс орындарына жоспар бойынша 21, жастар практикасына 15 адам орналастырылды. Ауданға көшіру картасын сәйкес, еліміздің еңбек күші артық облыстарынан 5 отбасы, яғни 20 адамды қабылдау жоспарланған. Ағымдағы кезеңде 59 аз қамтылған отбасы есепте тұр. 269 адам 11 миллион 554 мың теңге сомасына атаулы әлеуметтік көмек алды. Ауданда жас мамандарды жұмыспен қамту да қарқынды. 2009 жылдан бастап іске асырылған дипломмен ауылға бағдарламасы аясында ауданда 34 миллион теңгеден астам сомаға 224 маман көтерме жәрдемақы алған. Тұрғын үй сатып алу үшін 552 миллион теңгеге 193 маман бюджетті кредитпен қамтамасыз етілді. Өңірде білім мекемелеріне де аса көңіл бөлінуде. В текущем году нами запланирована также выдача подъемное пособие 10 специалистов на сумму 3 миллиона тенге. Ағымдағы жылы 10 маманға 3 миллион тенге сомасында көтерме жәрдемақы төленіп, бюджетті кредиттер беріле бастады. Ауданда 24 білім беру ұйымдары жұмыс істейді. Оның ішінде 19 жалпы білім беру ұйымдары, 4 мектепке дейінгі мекемелер, 1 қосымша білім беру мекемесі. 19 білім беру ұйымдарында жалпы сомасы 3 миллион 250 мың тенгеге жөндеу жүргізілді. Сонымен қатар Большая Чураковка ауылында ауылдық мәдениет үйі ғимаратының құрылысына жобалық сметалық құжаттама әзірлеу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Осы мақсатта ауыл ел бесігі жобасы шеңберінде ағымдағы жылы 10 миллион теңге сомасында қаражат бөлінген. Онымен қоса жақын арада Силантьевка ауылындағы Победа көшесінің орташа жөндеуі аяқталмақ. Жанар Ержанова, Олжас Сенжігітов, Қостанай телеарнасы.